Қазақстан мен оңтүстік Корея арасында медициналық әріптестік артып келеді. Отандық дәрігерлер әлемдік денсаулық сақтау саласында алдыңғы қатарда тұрған Корея мамандарымен тәжірибе алмасу курстарынан өтіп жатыр. Ал кореялық дәрігерлер мидың жұмсақ тіндерінде пайда болған жарақаттар мен ми поликистозына шалдыққан балаларды тегін емдеуде. Қазір Пусан ұлттық университеті ауруханасында осындай диагнозбен ақтөбелік бүлдіршін ем қабылдап жатыр. Күрделі операциядан өткен баланың қал жағдайын тілшіміз Лаура Қуанышқызы біліп қайтты. Ислам Гүлдана Олмағанбетованың екінші перзенті. Оның белінде туа бітті жарық бар. Өздігінен қозғала алмайды. Балаға Ақтөбедегі медициналық орталықта операция жасалған. Алайда одан кейін бүлдіршінде ми поликистозы пайда болған. Бұл дертке елімізде дауа табылмаған соң екінші операция Кореяның Пусан қаласында өтті. Алғысым шексіз, рахмет деймін оларға. Осы операция сәтті өткеніне қуаныштымын. Осы көмектесіп жатқан адамдардың бәріне қуаныштымын операциясына. Рахметімді айтам. Екі жасқа толмаған сәбиді емдеуге Аяла қайырымдылық қоры үлкен үлес қосты. Себебі олар жыл сайын Кореядан білікті дәрігерлер шақырып, ауыр науқасқа шалдыққан балаларға тегін консультациялар ұйымдастырады. Биылда сол дәстүрге сай елімізге келген мамандар 100 баланы тексеріп, диагнозы ең ауыр Ислам Равильді емдеу туралы шешім қабылдады. Қазақстандық дәрігерлер де Исламмен бірге Кореяға барып, күрделі операцияны меңгерді. После окончания лечения мы... 21 тамыз күні Пусан ұлттық университеті ауруханасында балаға операция жасалды. Бақтымызға орай сәтті өтті. Себебі исламда тек поликистоз диагнозы ғана емес, бүкіл ағзасынан ауытқушылықтарды байқадық. Ал оның осы жердегі емі аяқталған соң, қал жағдайын өзіміз бақылаймыз. Баланың диагнозы күрделі гидроэнцефалопатия. Оған туған жер Ақтөбеде бірінші операция жасалған. Алайда операциядан кейін инфекция түсіп, ауру асқынып кеткен. Оның алдын алу мақсатында қайтадан операция жасады. Қазір бас сүйегінің ішінде кішкентай түтікшелер бар. Бүлдіршінге аса жоғары дәрежеде күтім мен жақсы көңіл күй қажет. Пусан ұлттық университеті ауруханасының басты ерекшелігі барлық заманауи құрылғылармен қамтамасыз етілген. Кореялық дәрігерлер операцияның кез келген түрін жасайды. Әрі бұл медициналық мекеме Пусан өңіріндегі ең үздік аурухананың бірі. Біз қазақстандық қормен осымен 3 жыл сенімді серіктес ретінде жұмыс істеп келеміз. Алдыңғы жылдары тегін консультацияларды Алматы мен Алматы облысында өткізген едік. Ал биыл жолымыз Ақтөбеге түсті. Қазір науқастың жағдайы айтарлықтай өзгерді. Мазасыздану азайып, көңіл күйі көтерілді. Ал мамандардың пікірінше, бұндай аурулар әйелдердің жүкті кездерінде күтінбеуінен туындайды. Лаура Қуанышқызы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.